Сәлеметсіздер, құрметті оқырмандары. Мен бүгін үйімдегі қарапайым диваныма осындай қазақи үлгіде, қазақи құрақпен қазағымыздың оюын сәйкестендіріп, осындай шағын ғана жапқыш тігіп шықтым. Қарапайым. Қалай бағалап кетесіздер, бағалап қойыңыздар. Базардан сатып алғанша, қолдан келгенше қазақтың қызы, қазақ қыз өзімізге жапқыш жасап, қолөнерімізді дамытып отырмын. Көріп, бағалап, лайк басып, комментарий жазып, подписать етіп кетіңіздер. Ұнаса таратып, бөлісіп қойыңыздар.